Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Борсықтың неден пайда болғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Борсықта әуел баста адам болыпты. Шын есімі Бөрісақ еді. Әке-шешесі бөрідей сақ болсын деп ат беріпті. Жасы 7-ге жеткенде әкесі дертке шалдығып өліпті. Содан бастап шешесі екеуі тұрмыстың бар машақатын бірге көріпті. Бөрісақты бағып қағу үшін кейуанаға ауыр жүк түсіпті. Кісінің есігінде жүріп, ыстыққа күйіп, суыққа үсіпті. Баласына тамақ тауып беру үшін әркімге бір жалданыпты. Сиырын сауып беріп, отынын да жарыпты. Талға жау қылар тамақ тауып, әйтеуір бір күннен бір күнге жалғаныпты. Ұлына шешесінің бейнеті білінбей, ас-ауқат өзі келіп жатқандай көрінді. Тіпті үйге сүрінігіп жеткенде шешесіне есік ашуға да ерінді. Бір күні кәрі анасы төсек тартып жатып қалды. Үйге кіретін несібе де кілт тоқтады. Бөрісақтың қарны ашып, тамақ жегісі келді. Түнде сыртқа шығып, жан-жағын барлап көрді. Бір күні көршілердің тауығы мен жұмыртқасын ұрлады. Дәнігіп алған соң бұл әдетін тыймады. Терісі қалыңдап кеткен соң жай ұрыс пен сөгіске қыңбады. Жұрт оған ұрсып та айтты, ұрып та айтты. Бөрісақ сонда да жаман әдетін қоймады. Жұмыртқаға тоймады. Бірақ бұл кәсібі барған сайын қиындады. Бір күні ұрлығыңды доғар деген ашулы шешесіне қол жұмсады. Шешесі ұлының өзіне қол көтергеніне қатты налыды. Борсықты көп ұзамай анасының киесі атты. Бәділ болып бір аңғай айналып кетті. Жұрттан жырақтап, сулы жапан даланы мекен етіпті. Бөрісақ деген есімі келе-келе борсыққа айналыпты. Борсықтың таяқпен ұрған сайын семіретіні, көзіне не көрсе соны кеміретіні бұрынғы жаман әдетінен қалған екен дейді. Әрі қарай борсық туралы қызықты мәліметтер. Борсық сусарлар тұқымдасына жататын жыртқыш қоректі аң туысы. Көбінесе шөпті және оның тамыры мен тұқымын, майда жәндіктерді жеп қоректенеді. Көктемде құстарды олардың балапандарын жейді. Кейде қозының да құйрығын сорады. Борсық ін қазады. Ұрғашы қыстың аяғында 2-6 күшік табады. Терісінен ішік, қылшығынан щетка жасауға болады. Халық арасында оның майын көксау ауруға даруға береді. Оны басқа да қажеттерге жұмсайды. Етін жеуге болмайды. Харам. Дене тұрқы 60-90 см, салмағы 8-16 килограммдай. Олардың түсі ақшыл сұрдан қара қоңырға дейін өзгеріп отырады. Жүні қылшықты, салалы, сирек. Тұмсығынан желкесіне дейін созылған қара жолағы бар. Бауыры, төбесі, табандары қара. Аяқтарында сәл иілген ұзын тұрнақтары болады. Інде тіршілік еткендіктен маусымдық көшуі байқалмайды. Іңір түсімен қорек іздеуге шығады. Борсық қорек талғамайды. Ол ұсақ кеміргіштер мен құстармен, олардың жұмыртқалары мен, жылан мен, кесірткелер мен, көкбақалар мен, ұсақ жәндіктер мен, жеміс және бақша дақылдарымен де қоректенеді. Күзге қарай бойына май жинайды да қысқы ұйқыға кетеді. Олар наурыз маусымда мауығып, 1 жылдан кейін 1-5 күшік табады. Терісі мен майы үшін ауланады. Борсықтың майы витаминдерге бай. Сондықтан халық медицинасында оны буын ауруларын, туберкулез және іріңді жараларды емдеуге қолданады. Кәсіпшілдік маңыздылығы онша емес. Терісі онша құнды емес, жүні қылқалам үшін қолданылады, майы емдік болып есептелінеді. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.